Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел, алдымен қысқа шаңдатпа. Қырғыз бен тәжік қол алысты, шекарада шыққан шу басылып, екі жақ әскерін шегіндірді. Жүргізушілер жаяу қалды, Өзбекстанда көлік иелері сұйытылған газ таппай жүр. Көшеге шығу қорқыныш болып барады, Елордада 40-тан аса мас жүргізуші ұсталды. Билік халықты тыңдауға әзір, Павлодарда биылға атқарылатын істерге тұрғындарды атсалысады. Қырғызстан мен Тәжікстан шекарасындағы атыс тоқтады. Тараптар кездесіп, шекараға тартылған қосымша әскер мен техниканы алып кетуге, Баткен Исфана арасындағы жолды ашуға және екі елдің қарулы күштері әрі қарай қақтығысты болдырмас үшін шекара бойындағы елді мекендерді бірге қадағалауға уағдаласты. Шекарадағы жағдай кеше кешкілік ушыққан болатын, алдын ала ақпарат бойынша жанжал қырғыз жағының Тәжікстан азаматтарының көлігіне тас лақтыруынан басталған. Сөйтіп, екі елдің тұрғындары арасындағы кикілжің шекарашылардың атысына ұласқан. Екі жақта әскері мен соғыс техникасына келген. Кейінгі мәлімет бойынша қақтығыс салдарынан 17 адам жарақат алған. Қаза тапқандар туралы ақпарат жоқ. Өзбекстан нарығында әлі газ тапшы, тек Ташкентке ғана жеткізілді. Қалған өңірлерде жағдай қиын, көлік иелері тіпті бензинге ауысуға мәжбүр. Ал бұл қалтаға салмақ. АИ-80 маркалы бензин мұнда 6500 сом тұрады. Бұл біздің ақшаға шаққанда 260 теңге. Құзырлы министрлік зауыттарда өндірілген газ толығымен жылу электр орталықтарына беріліп жатқанын айтады. Ал тапшылық мәселесі бірер күнде шешіледі деп отыр. Алайда компрессорлық газ құю бекеттері сол күйі жабық. Қашан, қай күні іске қосылары белгісіз. Түсіндіріш істері алып барылды. Көлік иелеріне түсіндіріп жатырмыз. Жағдай республика аумағында қиын, тек сабыр сақтап күту керек. Тіпті бірер күн автокөліксіз жүре тұруға үндейміз. Ал газ бен бензиннен таршылық көрмейтін Елордада 44 мас жүргізуші ұсталды. Ең сорақысы, мас күйде көлік жүргізгендердің арасында бұрын жүргізушілік куәлігінен айырылғандар да бар. Солардың бірі Ақмола облысының тұрғыны. Күдік туғызған көлікті тоқтатқан жол сақшылары оның үстінен спирттік ішімдіктің иісін сезген. Тексеріс қорытындысы да оның ішкенін растады. Сөйткен қонақтың жүргізушілік куәлігі бұдан 3 жыл бұрын соттың шешімімен 7 жылға тәркіленгені белгілі болды. Енді қылмыстық іс қозғалып, көлігі айып тұраққа қойылды. Өңірді қалай дамытамыз? Павлодардың келешегі қандай болмақ? Облыстың биылға арналған іс-қимыл бағдарламасын әзірлеуге халықты атсалысады. Жергілікті билік тұрғындардың сөзіне құлақ асып, ұсыныс тілектерін қабылдайды. Сөйтіп халық не сұрайды, нені ұсынады? Биылғы бағыт қандай? Тілшіміз айтсын. Шағымдар мен талап тілектер 1 ақпанға дейін қабылданады, кейін сараптама жүргізіліп, ортақ ұсыныстар жасалады. Бағдарлама жобасын әзірлеу үшін жұмыс топтары құрылған. Азық-түлік арзандап, жалақылар өсу керек. Зейнетақы жетпейтіндіктен жұмыс істеуге мәжбүрмін. Осыған тілегім. Азық-түлік бағасын реттеуге болады, ол үшін үкімет бар, елде жұмыста жеткілікті, жұмыс істеймін деген адамға еңбек табылады. Ең басты мәселе осы деп ойлаймын. Екі қолға бір күрек табылса, өзге көптеген мәселе шешімін табады. Халық жұмыс істеу керек. Қалай болса да жұмыс еңбек етсе, өзінің күн көрісін табады, бала шағасын асырайды. Менің ойымша солай еңбек ету керек балам. Сосын тамақ болу керек, бірін-бірі тыңдау керек, кішкене жоғары жаққа тыңдау керек. Адамның өмірі оның бәрі. Халық табысын өсіру, инфрақұрылым жұмысының тұрақтылығы, кедейшілікпен күрес, жастармен өзара іс-қимыл, бизнесті дамыту және билік пен халықпен байланысты күшейту. Бұл жылға арналған бағдарламада осындай бағыттар ескеріледі. Ең бастысы тұрғындардың пікірін тыңдау. Это перезагрузка диалога власти с жителями. Халық пен билік арасын жақындату керек. Сондықтан тұрғындардың сөзіне құлақ асамыз, ұсыныстарын тыңдаймыз. Әрқайсысы бойынша шара қолданып, толыққанды жауап береміз. Өтініш тілектерді
мәселелердің барлығы түзіліп, іс-қимыл бағдарламасын әзірлеуде ескеріледі. Уақыт тығыз. Сарапшылардың пікірінше, алып кәсіпорындар шағын бизнеске қолдау көрсетсе, қоғамның бірнеше мәселесін бірден шешуге болады. Оңтайлы шешім ретінде әлеуметтік кәсіпкерліктің аясын кеңейткен жөн. Экономика профессоры Сергей Беспалайдың ойынша, қаржылай көмектен бөлек өзге де қолдау құралдары жетерлік. Бұл халықаралық тәжірибе. Все как обычно и как правило ожидают финансовую поддержку. Но қолдау тек қаржылай болмау керек. Экономикалық тиімділік қажет. Мәселен, ірі кәсіпкерлер жекеменшік технопарк ретінде шағын бизнес өкілдеріне жеңілдікпен ғимарат, инфрақұрылым, құрал-жабдық ұсынса, шағын өндірістер аяққа тұрған соң, олардың орнына басқа бизнес нысандар келеді. Бұл әлеуметтік кәсіпкерлік. Осы бағыт жүзеге асырылса, халықтың бірнеше мәселесі шешіледі. Ол кедейшілік, жұмыссыздықпен күрес, гендерлік, жастар кәсіпкерлігі де қатар дамиды. Тәжірибе көрсеткендей, облыс әкімдігіне жыл сайын мыңдаған өтініш келіп түседі. Өткен жылы 31 мыңнан астам ұсыныс тіркелген. Шағымдардың көбі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, денсаулық сақтау және жер қатынастары салаларына қатысты. Яғни негізге алар бағыттар осы. 2022 жылға арналған бағдарлама 3 аптадан соң жарияланбақ. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Елде қалаларды жоспарлау стандарты енгізіледі. Пилоттық жоба Атырау мен Ақтау қалаларында жүзеге асады. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев айтты. Қазақстанның урбанистер қауымдастығы трансформациялық жұмыстарды бастапта кеткен. Ал экономистер қаланы ғана емес, мемлекеттің дамуын жоспарлауды қолға алу керек дейді. Экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызы сөз алсын. Армысыздар, шахарлар қалай дамиды? Қайырбек Өскенбаев қала құрылысын жоспарлауда үздік халықаралық тәжірибеге сүйенетінімізді айтады. Құжат дайын, енді оны жергілікті атқарушы органдар мен ұйымдар мақұлдауы тиіс. Ал тәуелсіз экономист Қанат Оспановты жаңа Қазақстанның жайы алаңдатады. Сарапшы мемлекеттік жекеменшік әріптестікке негізделген экономиканың жаңа моделін ұсынып отыр. Ол ел ертеңі еңселі болу үшін бір не 5 жылдық стратегиялық жоспарлауға ден қою қажет дейді. Елде түрлі жоба, бағдарламалар бар. Тәуелсіз экономистің пікірінше, олар әзірге мемлекеттік бюджетті сорып қана отыр. Қанат Оспанов мұны стратегиялық жоспарлау құралы деуге келмейді дейді. Экономист әлеуметтік экономикалық салаларда тізбектілік жүйесін енгізудің тиімділігін алға тартты. Бұл ретте салмақтың бәрін бизнеске арта салуға болмайды. Мемлекеттің үйлестіріп отыруы маңызды. Бұл үшін экономикалық даму министрлігін құру да артық етпейді дейді сарапшы. Онда көп жылдық стратегиялық жоспар түзілетін болар еді. Сондай жоспар болмаса, менің ойымша нақты даму болмайды. Ол қазіргі мысалы бағдарламалар, олар көбінесе болжам сияқты жасалған. Үкімет болжам жасайды, 5 жылдан кейін өнеркәсіп мысалы 5%-ке өседі. Қалай өседі ол 5%? Оның ішінде өсім не арқылы өседі? Мысалы, автомобиль құрастыру арқылы ма? Қандай сала арқылы біз өсеміз? Оған қанша инвестиция қажет? Кім оны істейді? Үкімет айтады, оны бизнес өзі шешсін дейді. Бизнес компаниялар, рынок өзі реттесін. Ол мүмкін емес нәрсе қазіргі заманда. Рынокта ол біз рынокта әлсіз, біздің компаниялар әлсіз. Олар мына бәсекеге шыдай алмайды. Мысалы, Қытай компаниялар, Ресей компаниялар бар. Сол шыдай алмайды. Сондықтан үкіметтен көмек керек. Үкіметтен көмек керек. Тек қана мысалы кредит қана емес, әрине, жалпы координация керек. Еуропалық қайта құру және даму банкі 2060 жылға қарай еліміздегі энергетикалық сектордың көміртекті бейтараптылығына қол жеткізуге жәрдемдеседі. Ынтымақтастықтың ұзақ мерзімді стратегиясы әзірлене бастады. Былтыр ірі қаржылық ұйым Қазақстанға 630 миллион доллар инвестиция құйған. 18 жоба қаржыландырылды, оның жартысына жуығы жасыл жобалар. Қасіретті қаңтар инвесторлардың елімізге деген сеніміне селкеу түсіре ме деген күмән болғаны рас. Әйтеуір көпшілігі әріптестікті жалғастырды.
жалғастыруға ниетін білдірген. Жалпы егемендік жылдары елімізге 370 миллиард доллардан аса инвестиция құйылды. Оның 101 миллиарды Нидерландыдан келген. Ақштан 46 миллиард доллардан аса қаржы түсті. Алдыңғы үштікті Швейцария түйіндейді, олар 28,15 миллиард доллар қойды. Тәуелсіз экономист Қанат Оспанов енді ішкі инвестицияға көңіл бөлу керек деді. Оның айтуынша, ұлттық қордың қаржысына шетелдік облигация ала беруге болмайды. Себебі құнды қағаздар бір күні құнсызданатыны белгілі. Сондықтан қаражатты экономиканың нақты саласына бағыттаған абзал. Былтыр америкалық Tesla 936 мың көлік сатты. Бұл 87%-ке көп, яғни рекордтық көрсеткіш. Авто өндірушінің таза табысы бір жылда шамамен 8 есе өскен. Сөйтіп компания бюджеті 5,52 миллиард долларға көбейді. Кіріс 71%-ке артып, 53,18 миллиард долларға жетті. Әсіресе жылдың соңғы 90-ында компанияның асығы алшынан түскен. Илон Маск биыл нарыққа жаңа модельдерді шығармайды, есесіне көлік тасымалын 50%-ке арттырмақшы. Айтпақшы, америкалық авто өндіруші биыл түрік нарығын жауламақ. Көліктер Стамбул, Анкара, Измир, Бурса сынды Түркияның 10 провинциясында қуатталатын болады. Ал Германияның Deutsche Bank ішінде 2021 жыл 10 жылдағы ең олжалы жыл болды. Ірі қаржылық ұйымның таза табысы 2,15 миллиард еуроға жеткен. Былтырғы кіріс 3,14 миллиард еуро. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 3 есе көп. Банк басшысы Кристиан Зигент биыл негізгі капиталдың кірістілігін 8%-ке дейін арттырмақшы. Еске салайын, Deutsche Bank ең ірі трансұлттық банктердің бірі. 70-тен аса мемлекетте өкілдіктері бар. Бір ғана Германия аумағында қаржылық ұйымның 500-ге тарта бөлімшесі жұмыс істеп тұр. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын. Ресей Ростов облысында әскери оқу жаттығу өткізді. Бұған өңірдегі 150-ші мотоатқыштар дивизиясының 6000-нан астам сарбазы тартылып, танк және зеңбіректер қолданылды. Бұл аймақ Ресейдің Украинамен шектесетін оңтүстік әскери округіне кіреді. Мәскеудің мәлімдеуінше оқу жаттығу жасақтардың әдетке әскери әзірлігін тексеру. Алайда Вашингтон Ресей Украинаның солтүстік, шығыс және батысына әскерлерін тақап қоршауға алды деп айыптады. Мәскеу тарапы Украинаға шабуыл жасау туралы ешқандай ойымыз жоқ деп отыр. Біз бұған дейінде ешкімге шабуыл жасауға ниеттемес екенімізді талай мәрте айттық. Тіпті соғыс туралы ойдың өзі орынсыз деп санаймыз. Бірақ егер НАТО шығыс Еуропадан өзінің әскерін шығарса, шиеленістің басылуына ықпал ететіні анық. Біздің НАТОға қауіпсіздік кепілдігі бойынша ұсынған мәселелердің бірі осы. НАТО-да қарап жатқан жоқ. Солтүстік альянсқа мүше Дания Литваға F-16 ұшақтарын аттандырды. Бұл одақтың Балтық әуе кеңістігін бақылау бойынша миссияны күшейтеді. Себебі Ресей кеше Украинамен шекаралас Беларусь еліне Су-35 ұшақтарын жіберген. Қос мемлекет ақпан айында бірлескен әскери оқу жаттығу өткізбек. Қымбатшылық әлемді жайлап барады. Парижде ел көшеге шығып кетті. Халық қарағұрым, инфляция Мексиканда қысып барады. Сыртқы қарызы көбейген Аргентина халқы да шеруге шықты. Ал Бразилия астанасында қаңғыбастар қаптап кеткен. Сондай-ақ Сербияда экологтар билікке қарсы бас көтерді. Ел астаналарындағы наразылықтар туралы Ернат Мелсұлы баяндасын. Бүкіл Франция бойынша бір мезгілде 170 наразылық шарасы өтті. Ереушілердің бәрі бағаны жөнге келтіріп, жалақыны көтеруді талап етті. Соңғы есеп бойынша елдегі жылдық инфляция шамамен 3,5%-ке артқан. Негізінен халық үшін ең қажет электр жарығы, жанармай және азық түлік қымбаттады. Ал ең төменгі айлықтың өсімі 1%-ке де жетпейді. Жаппай наразылықты мұғалімдер бастаған. Халықтың айлығы шайлығына жетпей жатыр. Жұмысшылардың табанақы маңдай тері адалынан берілу керек. Әсіресе пандемия кезінде тоқтаусыз еңбек еткендерге обал. Негізі бұл шерулер президент сайлауының алдында өтіп жатыр. Сондықтан болар, бізге түрлі үміткерлер келіп, көші-қон немесе қауіпсіздік мәселесінде көтеріңдер деп тықпала бәлек. Бірақ француздарды қазір тек еңбек ақының өскені ғана алаңдатады.
Ереушілер үкімет талабымызды орындамай үйге қайтпаймыз дейді. Қазір бұл елде шаштараздар, қоғамдық көлік қызметкерлері, мұғалімдер мен дәрігерлер жаппай жұмыстан кетіп жатыр. Пошта мемлекеттік мекеме, жалақы өте төмен. Қызметкерлердің 83% еңбекақының орташа мөлшерінен төмен алады. Мексикалықтар да көшеге шығудың азақ алдында тұр. Өйткені қаңтардағы инфляция деңге 7%-тен асқан. Сарапшылар бұл соңғы 20 жылдағы ең жоғары көрсеткіш дейді. Пандемия басталғалы жалпы ішкі өнім 8,5%-ке қысқарған. 40 жылдан бері базарда жұмыс істеп келе жатқан саудагер биылғыдай дағдарысқа ұрынбағанын айтады. Экономикалық жағдайымыз өте мүшкіл. Базарда тұрып, нәпақа табу қиынға соқты. Халықта ақша жоқ, тауарымыз өтпейді. Дағдарыс аргентиналықтарда қысып барады. Мұнда да шыдамы таусылған мыңдаған адам шеруге шықты. Олар үкіметтен елдегі жағдайды түземей, халықаралық валюта қорына қарызды қайтармаңдар деген талап қойды. Аргентинаның қаржылық ұйымының алдындағы берешегі 731 миллион долларға жеткен. Бұл қарызды өтеудің соңғы мерзімі бүгін. Ал жалпы несиенің көлемі 45 миллиард доллар. Біз сыртқы қарызды төлеуді тоқтатуды талап етеміз. Халықаралық валюта қоры мен байланысты бір жола үзу керек. Оның орнына бүкіл экономиканы қайта құру қажет. Бұл көпшіліктің талабы. Ең алдымен банк саласын мемлекет қарауына өткізген жөн. Халықаралық валюта қорынан қарыз алуда алаяқтық бар. Пандемия Бразилия халқына да оңай соғып тұрған жоқ. Елдегі ең ірі шаһар Сан-Паулуда қаңғыбастар қатары 31%-ке көбейген. Қала билігі таратқан соңғы мәлімет бойынша 32 мыңға жуық адам көшеде тентіреп жүр. Ал ел бойынша жұмыссыздар саны 13 миллионнан асты. Былтырға деген шалқып өмір сүрдім, үйімде болды. Дағдарыстың кесірінен қайыршылық күйге түстім, істейтін жұмыс жоқ. Бұрын көшедегі қаңғыбастарға қарап, Құдай басқа салмасын деп мүсіркей қарайтын. Енді өзім қайыр тілеп жүрмін. Сербияда экологтар бас көтерді. Олар үкіметтен литий өндірісіне 20 жылға мораторий жариялауды талап етті. Шенеуніктер ұсынып отырған жобаның жалпы құны 2 миллиард 400 миллион доллар. Экологтардың наразылығы билеуші партияға үлкен соққы болып отыр. Себебі 2 сәуірде бұл мемлекетте президент сайлауы өтуге тиіс. Сербия әлемде ауасы ең қатты ластанған елдердің бірі. Ернат Мелісұлы, Хабар 24. Мұхитқа мұнай төгіліп, елдің есін шығарған Перуде тағы да апат. Суды тазартамыз деп жүріп, мамандар тағы да мұнай төгіп алған. Бұл туралы елдің қоршаған ортаны қорғау министрлігі хабарлайды. Алайда мұнай өңдейтін зауыт өкілдері мұны жоққа шығарып отыр. Жалпы осы мұнайдың төгілуіне байланысты елде 3 айға экологиялық төтенше жағдай жарияланған. Оқиға 15 қаңтарда болған еді. Онда танкерден мұхитқа 6000 баррель мұнай төгілген. Бұл сұмдық қой. Кейбіреулердің жауапсыздығы кесірінен суға тағы да мұнай төгіліп экологиялық апат болды. Трансұлттық компания өз жұмысын дұрыс орындай алмаса, онда басқаларына не сұраймыз? Оларда төтенше жағдай кезінде әрекет ету жоспары болу керек қой. Хабарымызды жалғастырамыз. Карантин талаптары жеңілдеді. Ашықта бар болсаңыз, жұмысқа шектеу жоқ. Яғни жасылы жанып тұрса, нысандардың жұмысы қайта қызады. Көгі бар азаматтар қонақ үй, әуежай, темір жол, қазпошта бөлімшелері, банктерге, мектеп, балабақшаларға кіре алады. Сонымен қатар жасыл аймақтағы мейрамханалар, асханалар, ойын сауық орындарында да көк мәртебесіне шектеу жоқ. Ал сары аймақта болса, кісі қарасы 50%-тен 70%-ке дейін, ал қызыл аймақта 30%-тен 60%-ке дейін ұлғайтылды. Әлемде коронавирусқа қарсы 10 миллиард доза вакцина жасалған. Екпені ең көп салдырған ел Қытай. Мұндағы көрсеткіш 3 миллиардқа жуық. Ал екінші орында Үндістан тұр. Жалпы әлемде вакциналау деңгейі бойынша 6 мемлекет үздік нәтиже көрсетті. Бұлар Біріккен Араб Әмірліктері, Мальдив аралдары, Куба, Португалия, Камбоджа және Сингапур. Мұндағы халықтың 90%-тен астамы екпе салдырған. Тағы 18 елде көрсеткіш 80%-тің шамасында. Бір өкіншісі, Африканың көп мемлекетінде халықты вакциналау деңгейі 10%-ке де жетпейді. Осының салдарынан әлемде иммунитет қалыптастыруға мүмкіндік болмай тұр. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жыл соңына дейін жалпы көрсеткішті 70%-ке дейін жеткізуге ниетті.
Европалык одак коронавируска карсы Америкалык Pfizer компаниясынын Paxlovid деп аталатын дарысын шугул жагдайда колдонууга уруксат берди. Препарат коронавирус жуктуруп, дерти аскынган наукастарга арналган. Бул дары наукастардын халы күрт нашарлап, өлүм халинде жаткандардын өзүн тик тургузганбыз. Ал кеселди 89%ке азайтат. Бирок препарат тек вакцина алмаган азаматтарга сыналган экен. Ал экпе алгандарга асери кандай болатыны белгисиз. Дегенмен аны буган дейин АКШ менен Израиль шугул жагдайда колдонууга уруксат эткен. Хабарым жалғастырамыз. Келесе құрылысы тоқтап қалған мектеп қайта салынып жатыр. Бұл білім ордасы бірнеше жыл бұрын пайдалануға берілуі тиіс еді. Бірақ мердігер жауапсыз болып құрылысты жарты жолда тастап кеткен. Сөйтіп былтыр жаздың аяғында басқа мердігер іске кіріскен. Одан бері де біраз өтті. Ендігі жағдай қалай болып жатыр? Тілшіміз біліп қайтты. Осыдан 5 жыл бұрын ынтымақ елді мекенінде жаңа мектептің құрылысы басталғанда бұл ауылда қуанбаған бала қалмады. Барлығы заманауи жаңа мектепте білім алатын болдық деп бөркін аспан қатты. Алайда құрылысшылар ғимараттың 4 қабырғасын тұрғызғаннан кейін кетіп қалған. Аяқсыз қалған құрылыс содан бері ауыл тұрғындарының көңілін алаңдатып жүреді. Былтыр жаңа мердігер келіп сақалды құрылысқа жан бітті. 300 орындық мектеп салынып жатыр. Жастарымызға білім жағы жақсы көркейіп өседі деп айтқан ойымыз бар. Мектептің салынып жатқанына өте халық ырза. Ынтымақ ауылында 2 мектеп 600 оқушы бар. Білім ошағының бірі 2 қабатты, екіншісі 1 қабатты там. Екеуі де өткен ғасырда салынғандықтан әбден ескірген, заман талабына сай келмейді. Бірақ басқа мектеп болмағандықтан балалар әзірге осында оқиды. Алайда жаңа мектептің тезірек аяқталғанын олар да асыға күтіп жүр. Біз қазір осы кішкентай мектепте оқып жатырмыз, бірақ бізге қаладағыдай әдемі мектеп салып беріп жатыр. Біз соған қуаныштымыз. Біз де қалалықтар сияқты әдемі мектептерде оқимыз. Жауапты сала мамандары құрылыс 2018 жылы жауапсыз мердігердің кесірінен тоқтап қалғанын айтады. Сол жылы Келес пен Сарағаш екі ауданға бөлініп, Ынтымақ Келестің құрамына өткен. Алайда аудан жаңадан құрылып жатқандықтан тоқтап қалған құрылысты қайтадан жалғастыруға мүмкіндік болмапты. Тек өткен жылы бюджеттен 693 миллион теңге қаралып, құрылыс қайта қарқын алды. Бәрі по графику жүріп жатыр. Ақша уақытылы бөлініп жатыр. Үш корпустан АБВ, сізінде спорт залдары бар. Қазіргі заманға сай мектеп тапсыру жоспары осы жылдың жаңа оқу жылына тапсырамыз. Құрылысқа жауапты мердігер жаңа мектепте физика, химия, биология кабинеттерінен бөлек интерактивті тақта, зертханалар мен үйірмелер жұмыс істейтінін айтады. Асхана мен концерт залы да қарастырылған. Ал ауыл әкімінің айтуынша ескі ғимарат бастауыш мектеп болып қала береді. Айта кетейік, қазір Түркістан облысында 38 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Жыл соңына дейін оның 26-сы пайдалануға берілмек. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Таяу шығыста қар жауды. Бұл аймақта өте сирек болатын құбылыс. Бірақ қар жай жауып тұрған жоқ. Иорданияда боран соғып түк көрінбей қалды. Жолдарда қозғалыс толығымен тоқтаған. Қазір коммуналдық қызмет ел астанасы Амман көшелерін қардан тазартып жатыр. Иерусалимде де қар қалың түсіп, тұрғындарды әбігерге салды. Жергілікті мектептер жабылып, кәсіпорындар қызметін тоқтатты. Әзірге айтары ақпарымыз осымен тәмәм, алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше.